Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге мен. Так, бүгін мен істеген біз міне мындай тастер жасайтын боламыз. Мындай жасаймыз енді. Дәл осындай. Бұны жасау оңай. Осы плоский мерге или любой мерге жасауға болады. Бұл ешқандай чит емес, командный блок та емес. Кәдімгі простой модсыз вот. Чекет. Біз енді кеттік, бізге мына керек болады. Так, мына. Так. Бірінші бізге қалай еді? Мынандай керек болады. Стойкс для броня дейтін. Как көресіңдер? Міне мынандай. Стойка для доспеха. Дейма? Сондай бірдеңе. Сосын скелеттің басы. Череп скелета, в общем. Содан кейін там мында кіреміз. Блокқа кіреміз. Блокқа кіреміз. Поршень, содан кейін барып зажигалка керек. Жағу үшін не родить. Сол керек. Енді бізге қар керек. Міне. Бірінші біз мына жерге осыны қоямыз да, екі блок төмен қазамыз. Бандарын ашамыз. Міне, осылай. Міне. Енді үш рет қар қоямыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Мінекей. Енді бүйтіп земля керек енді бізге. Міне земля. Земля мен мерилен қосып қоямыз енді. Міне. Осылай. Содан кейін барып мерилерін бұзамыз. Мінекей. Бұзамыз өйстіп. Мындай болуы керек. Şimdi бұған поршендерді қойып шығамыз. Бүйтіп поршендерді қойып шығамыз. Бүйтіп болды. Енді жаңа стойка для доспехов дейтін салсам. Так. Не. Түпте қою керек. А то қисық болып кетеді. Бұлай болмайды. Абайлап істемесек. Баскет. Мына бүйтіп ортасына осылай шығу керек. Мынандай еді. Не? Соқтым. Так. Жандары от.
істемей жатса мына бүйтуге де болады. Міне бізде осылай керек. Так, енді міндеттерін ашамыз. Абайлап істемесек қиындау болады. Кішкене тағы да осындайлар қойып шығамыз. Абайлап істеу керек. Мінекей. Енді мына от жақпаймыз. Скелеттердің басын орнатамыз енді. Үстін басып тұру керек. Бір басып қалса ғата кетіріп тастаймыз. Әрине салған затты. Жаман болады. Біреуінің қолдарына ұстап тұрған сияқты екен. Осылай барады да. Енді бүйтеміз. Енді күшті жер алу керек. Басқаша тип осындай. Бүйтіп қоямыз. Мінекей. Енді поршендерді қойып шығамыз. Біреуін қойсақ жарайды бізге. Міне. Осылайынан. Қойылмауы мүмкін, аман қойылды. Жоғары қарап тұрып істемесеңіздер, ата шықпайды. Осылай. Ой. Көрмей тұрады. Бұнда итпей жатса біз бүйтеміз. Онда біздер бүйтеміз. Так. Ұшып тұрмаса қаты тастаймыз. Міне. Мінекей. Бит салып тастау. Olmaz осындай ма? Так. Мынау салынбай тұр. Так, оны енді бүйтеміз. Бүйтеміз тағы да. Так, мына бүйтіп салу керек енді. Қиынырақ болады. Ананы сындырып алмасақ болар еді. Мына алып тастаймыз. Керек емес енді. Мінекей, былай шығу керек. Біз мына бүйтіп басамыз. Бүйтіп шығу керек. Көкінде алып тастаймыз да. Мұнан терезе ма, любой затты алуға болады. Мен мысалы терезені алайын. Мінекей. Міне. До конца итеріп жібереміз енді. Алып тастаймыз. Мінекей. Алып тастадық. Міне бұны орысша айтқанда тастер дейді, қазақша айтқанда білмеймін не ал дейді. Енді отын дейма бірдеңе дейді ал. Мінекей осылай болып шығады. Мен жандарына бүйтіп ағаш қойып қоямыз. Ағаш қойып қоямыз. Бүйтіп. Мен алып тастаймыз.
мінекей. Мінекей. Осылай болып шығады, енді төмен алып қоямыз қазір. Міне түн. Мінекей. Осылай орман жерлерде отыруға болады. Бітті міне. Осылай шығады, әдемі. Енді бір орында тұрғаны жаман енді. Ой, әрбір жерге алынып жүрсе жақсы еді. Бір орында тұрады. Онша емес болады. Бірақ осылай шашлик бірдеңе пісіргенде керек болады. Бірақ Майнкрафтта шашлик пісірмейді. Жоқ, оны баспаңыздар. Үстін басқа алмаңыздар, сынып тастайды. Осымен достар, менің видеом аяқталды. Ұнаса лайк басып, ұнамаса дизлайк басып кетіңдер. Және каналға келіп кетіңдер. Міне осылай тастер жасайды. Енді саяхаттыға шыққанда осындай керек болады. Лагерлерде сау болыңыз.